Шымкент қаласында орын алған жағдайлар кезінде 10-ға жуық кәсіпкерлік нысандар зардап шеккен. Солардың ішінде қалалық әкімдік аумағындағы метро сауда орталығы да бар. Яғни оқиға кезінде орталыққа басып кіргендер негізінен спирттік ішімдіктер мен энергетикалық сусындарды алып кеткен. Сауда орталығының ішін қиратып, екі жерде өрт шығару әрекетіне барған және банкоматтар тоналған. Бұдан өзге де бірқатар кәсіпкерлік субъектілеріне айтарлықтай залал келді. Бұл туралы қалалық кәсіпкерлер палатасының директоры Нұрлан Қабыштаев мәлім етті. Оның айтуынша, шығынның толық көлемі әзірге белгісіз. Залал мөлшері есептелу үстінде. Алайда бүгінгі күнге шамамен алынған шығындар көлемі 50 миллион теңгеден асыпты. Дегенмен бұл нақты көрсеткіш емес. Мәліметтер есептеу талдау жұмыстарына сәйкес әлде өзгере түседі дейді. Қазір нақты қаншалықты зардап келгені санаулы барысында кейбір кішігірім магазиндерді сырт келбетімен көріп байқап отырмыз, сынып тоналған, бірақ мынау ЧП режиммен байланысты қазір егелер әлі интернеттің байланысы болмағандықтан олар санап бізге әлі толық мәлімет бермеді. Бұның бәрі санаулы барысында. Енді айтып өткендей, метро шамамен сауда саттық орындарына офистық кеңселері сынып бұзылғанына байланысты шамамен 50 миллион теңгеден астам қазірше саналып белгіленіп отыр. Бұл жұмыс ары қарай жалғасады. Бұнымен қоса біздің тәуліктік уақытша колл-центріміз іске асқан болатын республика бойынша. Бұл мәселелермен бізге 20-ға жуық телефон қоңыраулар шалынған. Бұл жерде әсіресе форс-мажорлық осындай жағдайларда қалай әрекет етеді, оның справкасын қалай аламыз деген осындай мәліметтерді сұрау болды. Бұнымен қоса енді жалпы республикамыздағы атамекеннің үкіметпен байланысы, бұл зардап шеккен кәсіпорындарға қандай көмек көрсетіледі, нақты қандай қолдау шаралары керек, оның бәрі қазір ұсыныстары әзірленіп, жақын арада жарияланатын болады. Ең бастысы кәсіпкерлік нысандары, кәсіпкерлік қауымдастығы бірінші кезеңде бұл жағдайдың тұрақтануын тілеп отыр. Одан кейінгі өзінің жүйелі мәселелері, оны қалпына келтіру, бұл мәселелері мемлекет тарапынан көмек болатынына сенім білдіріп, былай тыныштықты сақтап отыр. Бұған қосатын болсақ, қазір осы үш күннің ішінде бізге жүздеген кәсіпкерлердің тарапынан бізге қоңырау шалынып келді. Бұлар осы халық сақшысы болып шығайық, біздің әскерлерімізді бірлесіп отырып қорғайық отанымызды дегендей сауалдар келді. Бірақ қазір Шымкентте өздеріңізге мәлім болғандай тұрақты, бірақ бұған да дайындығын білдіріп отыр. Бұнымен қоса әскери бөлімдерге өзі инициативтік түрде кәсіпкерлер ыстық тағаммен басқа да құрал жабдықтармен көмектесуге ниетін білдіріп, осы жұмыстар жүргізіліп жатыр қазір біздің осы отанда. Бұны жалпы айтатын болсақ, кәсіпкерлердің тарапынан бүлікке қарсы бірлік үшін деген осындай акция жарияланып, хэштегпен осындай челлендж жасалынып жатыр. Бір біріне интернет болмағанына байланысты бір бірін шақырып, тұрақтылыққа жағдай, тыныштыққа шақырып, жастарға осындай өсиеттерін беріп айтып отқан жағдайларымыз бар.